Боранқұл, Маңғыстау облысы. Опять Чайдарма, не говори Горда! Ой, қараш, керемет. Айдарман, Нұрсұлтан қаласын келдік. Ақыры ауылдан шықтық. Ой, үш ай ол тиктоктан басқа. Дым көрген жоқ. Дым көрген жоқ. Айтынаш, қалада не жаңалық болып отыр өзі? Жаңалық болғанда 91 тобынан Easy кетті. Белоруссиядан берекет кетті. Ей, ойлашы, 91 тобынан Easy кетті, да? Орында мен кіріп кетсем. Ойла, Боранқұл ауылында тұратын Нұрбол. Баяғыда Садикте ахрам болған. Шаң-шаң бол деген Нұрбол, Найтиуанда. Нұрбол, мен қасыңа шақырасың ғой, ән айтуға. Көрем, мен ерекеңдермен сөйлесіп көремін, офиске орасын. Нұрбол, білесің ғой, басында кіргесін, сен өзіңнің бір бөлек лақап атың болу керек. Ой, тауық қойдың ғой бәрін. Қандай? Мен шаға деп қойын тұрмыз. Шаға? Е, қара, әлем, зак, бала шаға. Күшті емес пе? Бала шаға жүреміз, мен мынандай жылдық жоспарым бар. Мен жылдық жоспармен жүреді ғой. Бітеміз, концертке барамыз. Халық лық толы. Бәрі айқайлап отыр, шаға, шаға зал деген. Қолымда гориллам бар. Бірек үрт тағам, тек балдармен әңгіме айттым. Үш үрт тағам, үш үрт тағам. Қайдасын деп қаным, бір тұттадым, соңғы рет есімде. Үш үрт тағам, балдармен әңгіме айтып тұрғанда, заң айтады ғой. Бауырым сырған тағы ол шешті. Мынадан тиеді, бұлай ұшады ғой. Екеуі айтады, бауырым шашың бояу ол шеш бірек. Ей, ғой, екеуі екі жақ қашып кетеді ғой. Сонда не болып кетті топ? Топты бытыратып жібергенсің ғой. Жігіттер, ол ештеңе емес. Биыл Нұр Отан партиясы алғаш рет праймериз өткізіп жатыр. Демек, елімізде кез келген азамат сайлауға түсіп депутат бола алады. Мықты, мықты. Ойлаш, Боранқұл ауылында тұратын Нұрбол. Баяғы Садиктегі ақыран. Найтиуанды бытыратқан бала. Депутат. Мықты, мықты. Бірақ сен Шипаскиді танитын шығарсың онда. Кім Шипаскиді ол? Депутатты. Сары ма? Иә. Танимын оны, сары дейміз біздер жұмыста ол. Ар жақта отырады, араласамыз әйтеуір. Иә, бұндай болатын. Планды қара, сен жоспарды қара. Ауырдан қалды әңгіме айтып тұрамын ғой, жаңағы кім бар, анау бар, қолында таза суы бар ішіп тұрамын. Бір екі ұрттай, оны да көп ішпейсің ғой енді. Иә, дұрыс қой. Сөйтіп әңгіме айтып тұрамын ғой. Бір депутат айтады ғой. Нұреке, біздер жолдың ақшасын бөлісейін деп жатырмыз, кіресің бе бізге дейді ғой. Сосын сотталып кеткенсің ғой. Барда қылға олдың балдар келді. Let's go! Айтыста ешқандай орынға ілікпейтін біліп тұрған айтыскер ақын. Че там, қыздар, шайға не бар? Құрметті достар, көреміз. Біздің ауылда тек қана бір үйде ғана Wi-Fi бар. Сонымен үй алдында. Ассалаумағалейкум, аға. Аға. 42 мың салып бересіз бе? Егов, кірші Егов. Егов дейді не ол? Аяқта құдық бар, қасып сәйбеш бар. Болды, болды аға. Ағаны бір апта болды, түскен жоқ әлі. Күтіп отыр отбасымыздың бәріміз. Түскен жоқ мұны дейтін. Өшіріп қостың ба? Төрт рет өшіріп қостым аға. Флешкісін алдым ішінде өйлең, видео бәрін үдәлтетіп тастадым аға. Батарейкасын ауыстырдым. Контакты көп емес пе ішінде? Дым жоқ аға. Дым жоқ. Қарап бересіз бе? Дым, мен ойлаттым, кішкене трещин бар экранда, сол емес пе деп. Аға, бітіріп тастадым құдықты. Саған отказ келіп тұр, бері қойшы. Құдық несі енді? Көмектесейінші ба? Мен ойладым да ғой. Түнде зарядке қоямын ғой. Пытың-пытың деп тимей қалды, таңертең өліп қалған ғой, содан бес па деймін де, бермей тұрған 42 мыңды. Жүрш, Wi-Fi-ға жақын жерге отырайықшы жүр. Аға, маған да алып бересіз бе 42 500-ді? Ой, саған бермейді ғой, әкім емессің ба, қоясың ба, ауыл әкімге бермейді ғой. Достар, көреміз, Абай атамыздың 175 жылдығына бөлінген қаражаттың барлығын жеп, мерекелік кешті өте нашар өткізген ағамыздың түсіне Абай Құнанбаев кіріпті. Әй, қайдан абала? Тұр! Тұр, қайдан абала? Кім тұр? Аш түсіңді! Кімсіз? Мен Ибрахим. Кім Ибрахим? Құнанбайдың ұлы Ибрахим. Атымды білмейтін олар тіпті менің. Оқы, менің кітабымды оқы, 45 қара сөзімді оқы. Оқы. Мағына бар ма? Иә. Для галочки жазғанмын ба? Жоқ. Онда не концерт для галочки өткізіп жатсыңдар? Соған олардың бәріне шақыр, шақыр, бәрін көріп тұрмын. Ал қайдасыңдар? Тез келші, Абай ата келіп тұрмын да. Шақырды ақшаң кеткені. Сенбейсің ба, қа громкий қоямын? Ей, мен келіңдер тез. Давай, тез келші. Шақыр бол.
Әй, сенің есің дұрыс па, көкем ау? Абай Құнанбаевтың 175 жылдығындағы концертке қыздарға гу-гу билет жүрген не? Сусана гранта прандаларын Жандарбекке бересіңдер. Маған Бехов Петеркова мерсіз ба, бірдеңе қойыңдар. Ата, сіздің құрметіңізге дейтін біздер күшті қылып, челлендж қылып, сіздің қара сөздеріңізді ұйымдастырып отырып қой, айтып. Иә, айтып отырсыңдар. Бір қара сөзді оңға өліп. Ей, бір адам біреуін жаттап алмайсыңдар ма не? Сендерге қарағанда ана біреулер жақсы. Өзінің каналын жауып, маған канал ашып тұр, Абай ТВ деп. Ата, кешіресіз, енді қайталамаймыз, ренжімеңіз ата. Ей, маған сендер мен келгеніме шүкір етіңдер. Мен қайта сабырлымын, жайлап түсіндіріп тұрмын сендерге. Аняқта бір топ әскерлер кетіп жатыр. Жеңіс күнінде атылмаған салютты қай күні атқансыңдар деп біттің кәй. Қазарлыққа жалпы сөз соңына келетін болса... Тоқташ тұрар. Мен ойнамайтын болдым айтпа. Не ол? Неге? Жо, мен қараш, өмір неткен әділетсіз, мен ренжіп тұрмын, ойнамаймын мен. Не ол? Неге? Қараш, қазылар алқасында отырған Жандарбек Бұлғақов 91 жылғы бала. Ал? Мен құрдасым. Мәс. Қара, құрдасым қара отырады, неше өтірсем болады деп ойланып, мен жүгіріп жүрмін мен жерде. Мәс. Шауып жүрмін. Не айтсам болады, қалай өлдірсем болады деп қара жерге түсіп, сахнаның шетінен қарап, күлді ме деп құрдасым. Өмір қандай әділетсіз қара. Е, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Мысалы, мен әкімшілікте істеймін. Жұмысқа күнде барам, жалақым 30 000. Құрдасым жұмыс жасамайды, 42,500 алады. Әділетті ма сол? Ой, әділетсіз. Е, ол іштің емес. Мен кеше жақында ағам машинасын соғып алған ғой. Е, ойлаш, ағам айттым ғой соғып алдым деп. Үндемей жүрем, бір айдан кейін біліп қойды, өлтіріп ұрып үйден қуып жіберді. Өмір әділетсіз де. Сенкі әділетті енді кішкене. Е, жігіттер, қазылар алқасымен көңіне кеткен жоқпыз ба? Басқа кім ойнайсың, ешкім жоқ мұнда. Сіздермен болған Боранқұл, бұйыртса көрсеміз.